Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Мансұров мырза. Қош келдіңіз Батыржан аға. Осы жылдың басында елімізде болған бүлікке байланысты сіздер арнайы пәтуа шығарған болатынсыздар. Жалпы осы пәтуа жөнінде кеңірек айтып берсеңіз. 2022 жылдың басы қаңтар шында да қаралы қаңтар болып кетті тарихта. Өкінішке орай осындай дүниелермен басталды. Әрине, осы кезде біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, оның жанында ғұламалар кеңесі бар. Ғұламалар кеңесі мүшелерімен шұғыл түрде осы шеруге қатысты шариғи оның діни үкімі қандай, пәтуасы қандай, сол жайында біз пәтуа әзірледік. Халық көшелерге шықты, шеруге шықты, бірақ шеру өзінің негізгі мақсатында емес. Бұл жерде бір үлкен арандатушылық бар, бұл жерде бұзақылық бар. Сондықтан біз шұғыл түрде осындай бір шеруге қатысты діни басқарманың пәтуасын әзірледік. Пәтуада не жазылды? Кез келген қоғамда әрбір адамның өзінің құқығы бар, қақысы бар. Әрине, бейбіт шеруге шығып, өзінің құқығын талап етуге оны ешкім қарсы емес. Егер заңға, шариғатқа қайшы келмесе, шығуға оған ешкім қарсы емес, рұқсат. Ал бірақ ол жердегі шеруге шығу үшін оның өзінің талаптары бар. Ол бірінші заңға, шариғатқа қайшы келмеу керек. Ол жердегі мақсат не? Шығудағы мақсат не? Екіншіден, ол жерде біреудің мал мүлкі, дүние мүлкі ұрланатын болса, тоналатын болса, оған зиян тиетін болса, яғни мүлік бұл барлық халықтыкі. Мүлік ол өзің өмір сүріп жатқан ортаның дүниесі. Оған енді зиян тиетін болса, онда демек ол шерудің мақсаты басқа. Енді бұл жерде күнә іс араласты. Бұған енді бұзақы ниет араласты. Үшіншіден, мысалы, ол жерде адамдардың денсаулығына, өміріне қауіп төндіретін болса, мал мүлкі ұрланып жатса, өміріне қауіп тиіп жатса, демек ол шеруге шығуға рұқсат па, рұқсат емес пе? Шариғи тұрғыда, діни тұрғыда оған шығып сен сауап аласың ба, шығып күн аласың ба? Осыны біз ақ қарасын ажырату үшін жалпы Бұхара мұсылман қауымына жеткізгіміз келді. Егер сен жаңағы біреудің мал мүлкін ұрлайтын болсаң, біреудің өміріне қауіп тигізетін болсаң, айналаңа сенің залалың тиетін болса, зияның тиетін болса, демек ол шеруде күнә іс бар. Күнә іс ол харамға жетелейді. Харам нәрсе ол Алланың тыйым салған нәрсесі. Сондықтан біз шеруге қатысты осындай бір шұғыл түрде пәтуа қабылдадық. Кімде кім бейбіт шеруге шығып, өзінің құқын, өзінің айтпақ ниетін бейбіт түрде айтатын болса, онда оған рұқсат. Бірақ заңға, шариғатқа қайшы келмесе дедік. Тағы бір мәселе бар. Егер бұл шеру фитна болатын болса, фитна деген не? Бұл бүлік. Бұған қатысты қасиетті Құранда Алла Тағала былай деп айтады: фитна бүлік шығару. Бұл біреуді өлтіруден де ауыр іс дейді. Көрдіңіз бе? Ол әрине біреуді өлтіру бұл үлкен күнә. Бірақ бүлік одан да ауыр іс дейді. Одан да ауыр күнә іс дейді. Сондықтан біз бір фитна болатын болса, бұл сіз мен шеруге шығамын деп бүлікке жол беріп жатсаңыз, онда ол үлкен күнәға ұрынды. Ал енді ардақты пайғамбарымыз өзінің хадисінде айтады, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, бұл фитна ұйықтап жатқан нәрсе дейді. Оны түртсеңдер, оятып алсаңдар, ол жаман болады дейді. Осындай аят хадистермен сабақтастырып отырып, бүгінгі болып жатқан оқиғаға діни басқарма үкім шығарды. Егер осындай жолдарға алып барса, онда бұл харам, бұл үлкен күнә. Одан арылыңыздар, сақтаныңыздар деген мақсатта осындай қарар үкім шықты. Еліміз әлемге ынтымағы мол, бірлігі берік халық ретінде танылды. Жалпы
Бүгүнкү элибиздин басына күн тууган кезде бирлигибизди сактап калуу үчүн эмне иштөө керек деп ойлойсуз? Дүрүс айтасыз. Аллага шүгүр, биз бирлигибизди сактай билген элбиз го. Шүгүр, Кудай кааласа, алдагы убакта да биздин урпактарыбыз бирлигин сактайды. Соган биригеди деп биз үмүт этебиз. Биыл Казакстан мусулмандарынын ий башкармасы 2022 жылды İslam ıntımak ve birlik dini deyip jariyaladı. Osıdan biz endi biraz jumış jasaudı josparlap oturmuz. Jamaattardın arasında, kızmetkerlerin arasında, jalpı halk arasında birlikke ıntımakka şakıratın köptegen şaralar atkaru. Aytadı o babalarımızda talay tarihtan misaldarı köp bir jañağı şıbıqtı sındırıp oñay deydi o. Ал энди бир тутас талды, бир тутас шыбыкты сындыруунун өзү кыйын. Сол секилде биз жумала биригип осы бирликке жумуш тийтин болсак, алде биз ынтымагы жарасқан елге, ынтымагы жарасқан өзгелерге үлгү болатын үлкен ел боламыз деген Алладан сұрайтын осындай бир үлкен ниетimiz de сол өкүнүшкө орай боларыз болду ғой. Бирок бул жерден сабак алып, биз ар карай бирлигибизди нагайтып жумуш иштеуибиз керек деп ойлойбуз. Алтын убактыңызды бөлүп, сухбатка келишкениңизге үлкен алгысыбызды билдиребиз. Элибиз тыныч, журтубуз аман болсун. Канчада күндөрдө жүздөшкөнчө. Рахмат.